Хабарым жалғастырай, Қызылорда облысында тағы бір адам кенеден келген кеселден көз жұмды. Конго қырым қанды безгегіне шалдыққан азамат Шиелі ауданының 32 жастағы тұрғыны. Ол мал шаруашылығымен айналысқан, инфекция жұқтырғанын кеш білген дейді мамандар. Жалпы маусым шілде айларында облыс бойынша қауіпті инфекциядан 3 адам қайтыс болды. Олардың барлығы өзін жайсыз сезінгенмен дәрігерге қаралуға асықпаған. Тіпті халық еміне жүгінемін деп уақыт жоғалтқандары да бар. Жыл басынан бері облыс бойынша 29 адамға Конго қырым қанды безгегі диагнозы қойылған, бірақ 10 адамның инфекция жұқтырғаны зертханалық жолмен расталды. Қайтыс болған науқастардың барлығы медициналық көмекке кеш жүгінген. Бұл дегеніміз тұрғындардың Конго қырым геморрагиялық қызбасы туралы әлде ақпараттық түсіндірмен жұмыстарының әлсіздігін байқатады. Науқастар алғашқы клиникалық белгілері басталғаннан кейін өз беттерінше үй жағдайында ем қабылдайды. Жағдайы нашарланған кезде ауруханаға қаралады. Бұл кененің жаңағы улайтын акарицетті препараттардың дәрілерінің күші минималды 2-7-ге, максималды 1 айға ғана жетеді. Малмен айналысып отырған ауыл шаруашылығымен олар міндетті түрде өз қаражаты есебінен жыл көлемінде кенеге қарсы обработка жұмыстарын жүргізіп отыру керек.